Бірке ұлттар ұйымының Нью-Йорктегі штаб-пәтерінде әйелдер мәртебесі жөніндегі комиссиясының 60-шы сессиясы өз жұмысын бастады. Күн тәртібіндегі басты тақырып гендерлік теңдік, әйелдер құқығын қорғау және олардың мүмкіндіктерін арттыру жөнінен 2030 жылға дейін тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізу. Форумның ашылу барысында еліміздің мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіқалықова сөз сөйледі. Гендерлік теңдік туралы мәселе кең ауқымда алғаш рет 1975 жылы Мексикада өткен бірінші дүниежүзілік әйелдер конференциясында көтерілді. Міне, содан бері 40 жылдан астам уақыт өтсе де тақырып өз өзектілігін жоғалтқан жоқ. Жиында сөз алған Гүлшара Әбдіқалықова сессияға қатысушыларға елімізде қабылданған гендерлік теңдік стратегиясы туралы баяндап, әйелдердің құқықтары мен мүмкіндіктерін кеңейту жөнінде бірлескен жұмыс бойынша жаңа бастамаларды ұсынды. С нашей стороны предлагаю первое разработать международный проект. Бірінші ұсынысым әйелдерді лаңкестік қауіптен қорғайтын халықаралық жоба жасау керек. Өйткені кейінгі кезде дәл осы бағытта нәзік жандыларды қолдану кеңінен етек жайып келеді. Екіншіден мигранттардың халықаралық этикасын қалыптастыру қажет. Өйткені олардың ағыны жыл өткен сайын еселеп артуда. Үшіншіден 2017 жылы Астанада мамандандырылған экспо көрмесі өтеді. Тақырыбы болашақ энергиясы. Осы шараның аясында біз әйелдер болашақ энергиясы деген халықаралық форум өткіземіз. Соған барлығыңызды қатысуға шақырамын. Абсолютті теңдікке қол жеткізу үшін ешқандай кедергі жоқ. Жиында сөз алған Пан Ги Мун дәл осындай пікір білдіріп, күн өткен сайын әлемде әйелдердің саяси және экономикалық белсенділігі артып келе жатқандығын ерекше атап өтті. 47-м месте в гендерном рейтинге среди 146 стран. Гендерлік рейтинг бойынша біз 146 елдің ішінде 47-ші орында тұрмыз. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Яғни 25 жылдың өзінде Қазақстан әйелдері қыруар шаруа атқарды дегенді білдіреді. Әйелдер мәртебесі жөніндегі комиссияның 60-шы сессиясы аясында түрлі дөңгелек үстелдер және пікір алмасулар жүріп жатыр. Оған Қазақстаннан барған делегация белсенді қатысуда. Для Казахстана, как страны, в которой женское предпринимательство. Қазақстанда әйелдер кәсіпкерлігі қарқынды дамып келеді. Мәселен, нәзік жандылардың 47% жеке кәсіпкерлікпен айналысады. Бұл көрсеткіштер басқа елдер үшін үлгі. Сондықтан әйелдер мәртебесі жөніндегі комиссия бұған қызығушылық танытып отыр. Қазақстандық делегацияның ақштағы сапары әлі жалғасуда. Мемлекеттік хатшы Біріккен ұлттар ұйымы басшылығымен және халықаралық әйелдер ұйымдарының көшбасшыларымен кездеседі. Аслан Қаженов, Майра Абдрахманова, 24 KZ, Нью-Йорк, ақш.